артта қалды. Есеп ашылатын сәтке келген сияқтымыз. Қақпаға соққы. Окей. Тәліп. Хамза әулет асылған паса. Айбын аңында қақпаға соққы. Және тағы да бір мүмкіндік. Және гол. Байратов. Гол соқ көзге түсті. Команда капитаны. Семен жеңістің пайдасына аяқталған соққы жақын бұрышқан. Жеңіс Алтайды төрттен өлі Семен жеңді алғашқа айналымның матчында. Сонымен қақпаға соққы және гол. Есеп 0-2. Есеп 0-2. Қандай тамаша ғаламат гол. Гол салды. Қақпаға бірден соққы айып тобынан. Үлкен шеберлікпен салынған гол. Нұртай 78 нөмірімен ойнаған Ермахан Дүйсенбайды алмастырды. Алтай екі өзгеріс жасады. Соққы және гол. Соққы және гол. Есеп 1-2. Есеп айырмасы қысқартты. Қандай жақсы асырылған пас. Және гол соққан Дархан. Қақпаға соққы жасалды. Бұл Аманжанов және гол. Есеп 2-2. Алтай командасы таразы басын теңестірді. Бірінші соққы жасады 44-ші нөмірлі футболшы. Мінекей. Өте жақсы соққы. Қақпашы қайтарды. Ал одан кейінгі голды соққан 11-ші нөмірлі ұстап. Қазір осы бір шабуылды көріп тастайық дегенмен. Ой-ой-ой-ой-ой. Алтай командасында қорғаушы Тимур Заржицкий 11 ойында бір гол. Оң қанатта өте жақсы пас. Камарадинов. Батхан Камарадинов. Айбалағына енді. Қақпаға тепті. Алыс бұрышқа қарай. Өте жақсы соққы Камарадинов тарапынан. Астана екеуі биылғы маусымда. Ең көп команда және есеп 3-2. Енді ғана есеп тең есептен. Қандай әдемі гол қараңыздар. Тамаша және соққы. Соққы одан кейін және бос қақпадан допты алып шықты мына жерде. Бұл пенальти жеңіс командасына. Камарадинов және гол. Есеп 3-3. Гол забил Батыхан Камарадинов. Сапында гол соққан Мирас Қайратов пен және мүмкіндік қандай сейв. Әрде болса түрде. Иә, енді ғана сықырды. Сонымен Алтай мен жеңіс үшін маусым тең есеппен аяқталды. 3-3 есебімен тең тарқасты командалар. Алтайды да жеңісті де биылғы маусымның аяқталуымен шын жүректен құттықтаймыз. Келесі маусымда асыға